Өскеменде фристайл могулдан әлем кубогының жүлдегері Павел Калмаковты жақындары мен жерлестері, жанкүйерлері әуежайдан күтіп алды. Павел Калмаков таяуда Алматыда өткен қалқаралық додаға қатысып, жүлдегерлер арасынан көрінді. Павел Калмаков қазір құрама үздіктерінің бірі. Өскемендегі қысқы спорт түрлері бойынша жоғары спорт шеберлігі мектебінің тәрбиеленушісі. Алматы төріндегі аламанда жекелей сындағы сайыста жүлде көлікпесе де жұптық могулде бар мүмкіндігін паш етті. Шартылай финалда фин спортшысы Севере Вирелладан басым түсіп шешуші сынға жетті. Дегенмен канадалық Микаэль Кингсбериге есе жіберіп екінші орынға жайғасты. Подготовка была. Алтын медаль алғымыз келді. Одан асып түсетін жүлде жоқ қой. Дегенмен ол межеге сәл жетпеді. Оқу-жаттығу жиыны бәрі сәтті өтті. Ұйымдастырылуы керемет. Ауа райы да қолайлы болды. Жарысқа жоғары дайындықпен бардым. Фристайл спорты әр елде дамып келеді. Қазіргі уақытта Азия көлемінде Икума, Хоришима, әлем бойынша Микаэль Кингсбери негізгі қарсыластарым. Әзірге маусым бітті. Сәл тынығып алмақпыз. Күш-қуат жинап келесі маусымға дайындықты бастаймыз. Облыстық спорт басқармасының мамандары ел намысын байрақты бәсекеде қорғаған спортшыға дән риза, үмітті ақтады деп қуанды. Павел Калмаков халықаралық деңгейдегі спорт шебері. Ол Алматыда өткен жарыста жоғарғы нәтиже көрсетті. Қазір түрлі деңгейдегі жарыстардың барлығы да олимпиадаға дайындық мақсатында өтіп жатыр. Алда Павелге сәттілік тілейміз. Мықтылардың қатарынан көріне берсін. Қайта кетейік, әлем чемпионатының аталмыш кезеңі Алматыдағы Шымбұлақ тау шаңғысы базасында 8 наурызда басталған болатын. Мирас Құмарғалиев, Гүлден Айдарқызы, Елдар Нұрайқанов, Алтай ақпарат.